Армысыз, қадырменді көрімен, Жетсу арнасының эфирінде праймериз арнайы хабары. Студиямызда осы праймериз 2020-ның қатысушылары Қажет Андаспен Самал Бағдатқызы. Қос азаматта аудандық облыстық мәслихат депутаттығына үміткер. Бүгінгі хабарымызда сайлауалды бағдарламаларын қысқаша талдаймыз және ашық пікір сайыс жасағымыз келеді. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Қадырлы көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Егер бүгінгі қонақтарымызға қояр сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Нөмір экранда көрсетілген. Қажет мырза, Самал ханым, енді алдымен қысқа нұсқа сіздердің сайлау алды бағдарламаларыңызбен танысып алсақ. Кім бірінші бастайды? Қажет ағай, Самалға сөз беретін шығармыз, е? Жарайды, Самал ханым. Рахмет көп-көп. Құрметті телеарна көрермендері, құрметті сайлаушылар. Менің сайлауалды бағдарламаның басты мақсаты мына біздегі педагог мамандығының мәртебесін арттыру және дәріптеу болып табылады. Басты мен сайлауалды бағдарламам 7 бағыттан тұрады. Қазір рұқсат болса мен осыны қысқаша айтып өтсем деп ойлап отырмын. Бірінші бағыты білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіптік еңбек және өзге де әлеуметтік экономикалық құқықтары мен мүдделерін қорғау. Екінші бағытым оқу бағдарламаларын іске асырмайтын білім беру ұйымдарының қызметкерлерін, медицина қызметкерлерін, кітапханашылардың жалақысын арттыру мәселесі. Үшіншісі бағыты бұл білім беру ұйымдарының барлық қызметкерлерін заңнамада берілген тәртіпке тегін алдын ала және мерзімдік медициналық тексеруден тегін өтуіне байланысты сұрақ. Сонымен қатар саланың әлеуметтік жағдайын төмен қызметкерлеріне, кәсіподақ мүшелеріне материалдық көмек көрсету. Енді бұл қазіргі замандағы ең басты мәселелердің бірі деп ойлаймын. Келесі бесінші бағытым бұл еңбек жағдайларын жақсарту және қызметкерлерді әлеуметтік қорғау үшін әлеуметтік әріптестікті жандандыру керек. Бұл да үш бағытта атқаратын жаңағы сала болып келеді, сондықтан да бұл да менің сайлауалды бағдарламама кіріп отыр. Келесі бағыты мемлекеттік білім беру ұйымдарында қызметкерлердің жалақысын есептеу туралы ереженің сақталуын қамтамасыз ету. Қазіргі таңда өте көп сұрақтар, өте көп ұстаздарымыз, ардақты ұстаздарымыз осы бағытта бізге сұрақтар өте көп түседі. Мына депутаттыққа енді ұсынып отырып, праймеризге ұсынып отырғаннан кейін қазіргі таңда көп мұғалімдер білесіздер, қазір бізде әлеуметтік желілер өте жақсы дамыған, сұрақ қойып жатады. Әлі де болса да осы сайлауалды бағдарламаңызға осы бағытты қоссаңыз қайтеді деп ұсыным ретінде де келтіріп жатқандар бар. Сондықтан да енді әрине сайлаушыларым алдындағы айтқан осы кісілердің айтқан сөздерін жерге тастамай осы сайлауалды бағдарламаға қосып отырмыз. Келесі жетінші соңғы бағытым бұл енді білім және ғылым қызметкерлерінің баспа басылымдарына мәжбүрлеп жазылуға тыйым салу бағытының мәселесін қарау. Бұл әлі де болса да күрделі мәселе болып тұр, әлі де болса да біздің қазіргі менің мына қызметтегі басты бағыттарының көп сұрақтармен келетін жаңағы обращение дейміз ғой, көп сұрақтар осы бағытта ғана түсіп отырады. Әзірше шешіліп жатқан жоқ, шешілген, бұл міндетті түрде шешілген, шешімін тапқан сұрақ, бірақ сонда да болса да әлде күнге бар. Бұл сұрақ әлде мазалайды ұстаздарымызды. Жақсы. Жақсы, жалпы осы жеті бағыт. Енді оны қалай шешесіз, қандай ұсыныстарыңыз бар, кейінірек талқылайық, иә? Жақсы. Қазір Қажет ағаны тыңдап алайық. Әлі өсе қымбатты тыңдармандар, қымбатты көрермендер, енді бүгін осыны тікелей эфирде енді елімізде жүріп отырған осы бір бірінші рет басталып отырған саяси додада соған орай сіздердің эфирлеріңізде кездескеніме қуаныштымын. Енді жалпы бұл Алматы облысында енді осы саяси дода қаншаны қатысып тұр, ол туралы енді ақпарат енді естіп жатырсыздар, осы бір сайыстың басталғанда біліп жатырсыздар. Енді мен негізінен өзім енді негізгі мамандығым журналист, сонымен бірге мен экология саласы және де өлкетану бағытында жұмыс жасап жүрген адаммын. Мен енді бұл туралы енді тәжірибем де көп, көптеген халықаралық елішіндегі республикалық көптеген жобаларға қатысқан адаммын және де елімізде жүргізген 2017-ден бері қарай жүргізіліп келе жатқан осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы қасиетті Қазақстан туралы көптеген экспедиция қатысып осы өлкенің тарихын көптеп таныған адаммын. Сондықтан мен өзімнің негізгі бағдарламамды үлкен жақтан екі бағытқа жіктедім. Енді ол ар жағында енді ұсақ тармақтар бар, енді ол айтылып жатар. Негізгі бірінші бағытым менікі осы экология мәселесі. Қысқасы енді қазіргі күнде енді бұл бүкіл әлемде болсын немесе елімізде болсын, барлық жерде бұл мына климаттың жылынуы немесе экологияға жасалған қастандықтар бұл енді расында өте актуалды мәселеге айналды. Әзір осы экология мәселесімен бүкіл әлем күресіп жатыр. Енді біз өзіміз жасап жатқан жеріміз, қысқасы біз жер жетісу дейміз.
Әрине біз жерік жетісу, біз ата бабаларымыз бізге осындай керемет жерік мекенді қалдырды. Сыңсыған орманын қалдырды, өзен суларын қалдырды, қысқа сайта берсек жетеді. Бірақ қазір күнде біз соның қадырына жетіп жүрміз ба, жетпей жүрміз ба? Сонымен бірге қазір күнде енді бұл дүниедегі тағы бір бас ауыр мәселесі деген кезде бұл мысалы су мәселесі. Мысалы биыл күнде осы су мәселесінен суға тапшылықтан суға сон жетіспеуінен де көптеген келеңсіздіктер туындап отыр. Бұны да енді осы өзіміздің тұрғындар, жерлестеріміз өздеріңізді көріп жүрсіздер. Сонымен бірге біздің еліміздегі мынау трансшекаралық өзендер мәселесі бұл ең өткір мәселе. Мысалы мен өзімнің 30 жылым Қытайда өтті. Қалған бері қарай 15 жылым осы Қазақстанда өтті. Қысқасы Қытайда бізге 42 өзен кіреді. Ал енді осы 42 өзеннің жалпы оның бірақ жағдайы менің енді бәрін 5 саусағымен білемін десем де болады. Сонымен осында экологиялық жасалып отырған осы дүниелерді ашып көрсетіп, енді оның біраз енді сөз болады қалған. Енді екіншісі өлкетану мәселесі. Мысалы 2017 жылы бізде қасиетті Қазақстан бағдарламасы басталғалы бері расында бізде елімізде көптеген игі жұмыстар жасалды. Еліміздегі көптеген қасиетті нысандар айқындалды. Мысалы енді сол 2018 жылы мынау енді бүкіл Қазақстан бойынша жалпы ұлттық және де жергілікті жерлердің қасиетті нысандарының үлкен тізімі жасалған Қазақстан ғылыми зерттеу орталығы жағынан. Енді соған енді Алматы облысына 57 нысан енген енді. Сол 57 нысанның еніне біраз енді өзімдік еңбегім сіңген адаммын. Сол барыста осы мен бір нәрсені түсіндім. Бұрын аталарымыз айтатын, осында біз қасиетті жеріміз, қасиетті даламыз дейтін. Расында сол қасиетті жеріміз, қасиетті даламыздың қасиеттілігіне мен сол кезде көзім жетті. Бірақ қазіргі күнде біз бұл Алматы облысы жалпы 57 нысанмен шектелмейді. Өйткені біздің осы өңір бүкіл қазақтың тарихының бүкіл жинақталған жері. Кезіндегі анау сақ дәуірінің, кезіндегі мүсіндердің, кезіндегі ғұндардың, одан бері айта берсе қарлұқтың, түркештің, анау түрік қағанатының, сонымен бірге қыпшақ хандығының, кезіндегі найман керей хандықтарының, одан кейін Шыңғысхан дәуірі, Алтын Орда қазақ хандығы. Міне осы дәуірдің бүкіл тарихы бізде жинақталған осы Жетісудің өзінен табуға болады. Біз осы жердегі, осы Жетісуда қасиетті нысандарды бірінші анықтау, соны бүкіл дүниеге паш ету. Бұл екінші жақтан туризм. Ал екінші бір жақтан қазіргі күнде осы қасиетті нысандар анықталып, енді бізде енді осы қасиетті нысандардың тізімі жасалғаннан кейін осы қасиетті нысандарға жасалатын кейбір келеңсіз әрекеттерді белең ала бастады. Мысалы жеке меншіктеріне болып, немесе қасиетті нысандардағы енді олар несімен қасиетті? Тасымен қасиетті, сумен қасиетті, тағы да шөбімен қасиетті. Егер біз оның тасының, суының, шөбінің, жерінің қасиетін айырылсақ, бүкіл даланың қасиетін айырыламыз. Даланың қасиетін айырылса, онда біздің адамдық қасиетімізден айырыламыз. Ал адамдық қасиетіміз кетсе не боламыз? Онда тәуелсіздігіміз жоқ болуы мүмкін ғой. Сондықтан осы қасиетті нысандарды ары қарай жалғастырып отырып, осы өзіміздің жерге, мысалы мына Жапонияда мынандай бір тәжірибе бар. Бұлар бірінші класстан төртінші сыныпқа дейін алдымен өзінің қаласын таныстырады екен, өлкетану. Ал төрттен жетіге дейін аралықта бүкіл енді облысының, одан кейін жетіден онға дейін ары қарай бүкіл әлемді таныстыру. Мысалы бізде қазір осы нәрсе жоқ. Біз өзіміз Талдықорғанда тұрамыз. Осы Талдықорғанның өзінде біз қаншалық қасиетті дүниелер бар. Мысалы бір ғана үйген тасының өзінде қазір шамамыз жетпей отыр. Соның қасиетін де білмей отырмыз. Соның ары қарай тарихын да білмей отырмыз. Білеміз, білгімізге білмей, ол жағын білмеймін. Мысалы осы дүниелердің менің мақсаты бірінші осы жұртқа таныстыру, осы бағытта жұмыстарға қозғау салу. Екінші осы дүниелер ертең туризм бағытына қарай ілгерілеуіне ықпал көрсету. Сол арқылы біздің жеріміздің қасиеттілігін екінші бір жақтан халқымыздың байлығына айналдыру. Енді негізгі екі бағытым осы. Жақсы, түсінікті. Енді екеуіңіздің бағдарламаларыңыз әртүрлі, бірақ дегенмен ертең енді мүмкін әртүрлі жерде депутат болсаңыздар да, бұл дөңгелек үстелде бәрібір жаңағы талқыланатын мәселе ғой. Сіз мүмкін жаңағы ұстаздардың мәселесін де талқылауыңыз керек болады, иә? Сіздің даусыңыз маңызды болады. Дәл сол сияқты сіз де экологиялық мәселеге байланысты өз жаңағы даусыңызды айтып, мүмкін тіпті бюджеттік мәселелерді талқылап жатады, иә, ол жерде. Сондықтан екеуіңіздің де қозғап отырған мәселелеріңіз өте өзекті. Қажеттаға өзіңізді мына экологиялық мәселелерді бұған дейін көтеріп жүргендеріңізді білеміз. Дегенмен бұған дейін бұл күнде-күнде айтылып келе жатқан мәселе. Өзіңізде білеміз, жаңағы бір кездері үлкен грант ұтып алдыңыз, шетелдік ұйымдармен жұмыс жасап, біраз насихат жұмыстарын жасадыңыз. Содан қандай да бір нәтиже болды ма? Және қазір енді депутат болсаңыз, сіздің сол кезде айтқан ұсыныстарыңызды жүзеге асыруға болады деп ойлайсыз ба? Ол айтқан ұсыныстарды жүзеге асыруға болады. Мысалы қазіргі кезеңде біздегі экологияның мәселесінде енді бізде енді экология саласы бойынша көп адамдар ойлайды, енді бұл қатты қалдықтар. Мысалы ең негізгі мәселе қазіргі экологиядағы өзекті мәселе бұл қатты қалдықтар мәселесі, тұрмыстық қалдықтар мәселесі. Мысалы біз Талдықорған дейтін болсақ, Талдықорған бұл бүкіл әлемде енді біраз мен
Орта Азиядағы Еуропада көптеген елдерге бардым ғой, өзіміздің деңгейлес қалаларды көрдім. Біздің талдықорған бұл тазалық ең керемет қала. Ол несімен таза? Ол суымен таза, ол ауасымен таза. Тағы айта берсек сондай. Біз осы таза талдықорған қаламыздың өзінде қаншамалаған бізде мәселелер өрбіп жатыр. Оның ең негізгі не дегенде, мысалға менің негізгі осы қатты қалдықтағы негізгі ұстанған мен халықаралық жобамды қорғадым, сонда қолдаған жобам осы қатты қалдықтарды сұрыптау мәселесі, сұрыптау мәдениет мәселесі. Мысалы бізде сол мәдениеттен кейде кенде қалып отырмыз. Осы жерде Самал ханым сұрақ қояды. Мысалы қазір өзіңіз мысалы жеке адам ретінде қоқысты күнделікті қалай шығарасыз? Енді білесіздер ғой, қазіргі заман талабына сай көп нәрселер бізде пластик түрінде сатылады. Енді отбасымыз бар, отбасымыздағы осы қоқысты шығаратын кезде біз қазір сұрыптаймыз. Дұрыс айтасыз, қажет аға өте дұрыс айтады. Біз мысалы пластикті бір бөлек, қағазды бір бөлек жинап, соған қазір дағдыланып келе жатырмыз. Бұрынғы кезде әрине бұлай болмайтын, ал қазіргі таңдарда әрине оны сұрыптап, бөліп-бөліп шығарып. Яғни сіз үйде сұрыптайсыз, бұл дұрыс деп ойлайсыз, иә? Бірақ ондай мәдениет қалыптасқан жоқ, ол мәдениет қалай қалыптастыруға болады? Оның барлығы халықтың қазіргі сана сезіміне жеткізуіміз керек. Мысалы, мен бүгін соны жасаймын, ертең басқа отбасы соны жасайды деген сияқты. Біз біртіндеп бәрібір бұл жүйеге келеміз. Қажет аға, осы жерде енді көпшілік арасында да бұл айтылып жүр ғой. Біз сұрыптап шығарамыз, бірақ ол бәрібір бір жерге барып төгіледі, қоқыс бәрібір араласып кетеді деген сияқты мәселе. Біздегі ең үлкен қателік осыдан шығып отыр. Мысалға, біз бұл қоқыс дегеніміз, бұл әлемдегі елдердің, мысалы Еуропа елдерінің назарында қоқыс деген байлықты есептелінеді. Қоқыс экономика, қоқыс қаржы, қоқыс байлық. Мысалы бізде сол байлыққа жетудің жолы болмай тұр. Мысалы бізде қалай дегенізде, мысалы мына Еуропа елдерінде бұл қоқыс әрбір отбасында сұрыпталады. Мысалы өңделетін қоқыстар болады. Қағаздар, пластмастар, тағы басқалар. Өңделмейтін қоқыстар болады. Мысалы тамақ қалдықтары, немесе улы заттар. Олар отбасында осы нәрсе екіге бөлінеді дағы, содан кейін барып әлгі әрбір аулалардағы ящиктерге тасталады. Одан кейін барып өңделетін орындарға кетеді дағы, өңделмейтін де мысалы тамақ қалдықтары ғана залалсандыруға кетеді. Бұл әлемдік тәжірибе осылай. Ал бізде олай емес. Бізде үйдегі өңделетіні де өңделмейтіні де бір пакетпен шығарады, жәшікке тасталады. Ол жәшіктегілер жиналады, апарып біз полигонға тастаймыз, сол полигонда барып біз соны өңдеп жатамыз жинап. Мысалы бұның ішінде көптеген улы заттар болады. Мысалы сынаптар болады. Сынап дүниедегі ең улы зат қой. Біз сол сынаптың өзін кейбір, мысалы лампушкалар сынап қой. Бізде осы Талдықорған қаласында бәрлеріңіз білесіздер, осы лампушкалар жинайтын біз контейнер орнатқан, әрбір жерде тұр. Бірақ соны халық соны түсінді ма? Біз оның ішінде басқа қоқыстар жатыр ішінде. Басқа қоқыстар жатыр. Біз соны үйренуіміз керек. Біз ана жерде барған кезде соның өзінде лампушка өйткені оның ішінде ол сынап қой. Лампушка тасталады. Ал енді басқа қоқыс басқа жерге тасталу керек. Мысалы мына Швейцарияда қоқысты таба алмайды. 30% қоқыс өңдеуге жетпейді. Зауыттардың өңдеуіне жетпейді. 30% қоқыс таба алмай отыр. Ал сонымен бірге және де экология қоқыс қана емес. Мысалы мен былтыр Польшаға барғанда мында бір жаңалық көрдім. Польшаның бір ауылында бұл біраз жылдан бері мындай бір жаңалық басталған екен. Мысалы әрбір жас үйленгеннен кейін бір түп ағаш егеді екен. Бір түп ағаш егеді. Сонымен сол жерде үлкен бір орман пайда болған. Мысалы біз Талдықорған дейік. Талдықорған ағашты сындырып шық құйсасаң өніп шығады ғой. Біз сондай жерде сол нәрсені неге бастамаймыз? Осы айналамызда жатыр ғой. Бір ол тарих немене ғой? Ол бір мәдениет, ол бір өзіңе тарих. Бір түп ағаш егіп қойсаң. Сонымен бірге мысалы неде Тәжікстанда Душанбеде болғанда мынандай бір тағы бір Наталья деген бір жас қыздың бір проектісіне кезіктім. Олар мына еріктілер. Мысалы бізде еріктілер мына велосипедпен жүреді, роликпен жүреді ғой. Кеште студенттер сондай бір еріктілер тобы құрылған, велосипедпен, роликпен жүреді да көшедегі бүкіл әлгі енді адам болғаннан кейін ол тастайды ғой, кім болса да. Бізде бар жерде бар оны. Мысалы қағаз тастап кетеді, бөтелке тастап кетеді. Соларды ана еріктілер біреу роликпен шауып жүріп, біреу велосипед соны жинап, олардың салатын нелері бар, енді қағаз салатын, соларға апарып жинап кетеді. Ал бұл бір жағы. Енді сонымен бірге оларда енді бұл жаңа проектілер. Бізде мысалы менің ойым сондай дүниелерді әкелу. Мысалы жаңында мысалға жастар сондай бір ағаш егуді жалпыластыратын болса, осы Талдықорғанды бір 20 жылда көгертіп тастамаймыз ба? Арнайы бір сондай орын көп қой бізде жанымызда. Мысалы жыл сайын сонымен бірге біз жыл сайын 2000 әлгі тәуелсіздіктің 25 жылдығында бізде Талдықорған баққала деген жоспар жасалды ғой. Иә. 25 мың түп ағаш егілді сол жолы. Ал сол 25 мың түп ағаштың қаншауы қазір көктеп тұр? Қаншауы қазір көктемей тұр? Мысалға ал енді біз биылда әнеугүні мысалға осы бір жетінің алдында тағы да бізде осы биылдың өзінде әнеугүні Талдықорған қаласының әкімі айтты,
5000 тубаға шегіледі. Тағыда 5000 тубаға сұраныс берілген, 10000 тубаға шегіледі. Мысал, біз осы аулаларда шығып бар жатып, бір ағаш қурап тұрған ағашты көрсе, соған бір шелек суды құя салудан ернеміз ғой біз. Өйткені ол сенің аулаңдағы дүние ғой. Ал оны біреулер әкеп екті, ол міндеттен құтылды. Енді баптау сөз жердің баптау ғой. Міне осындай осындай көптеген жобалар бар, жоспарлар бар енді осындай дүниелер. Бұл мәдениет қарай ыңғайлайтын дүние. Осы дүниелерді енгізу. Әлемдік тәжірибедегі, басқа елдердің тәжірибедегі біз әкелсек, осы қаламыз қайтеді, гүлден көркеп шыға келеді. Мүмкін ертең бір сүгіні бізге келетін адамдар көбейетін шығар. Сонымен бірген жайғаны қасиетті Қазақстан туралы. Жақсы, ол тарих мәселесін кейінірек қарастырайық. Жаңа мынау әркім енді өзінің ауласын жаңа көгалдандыру керек қой, бірақ осы мысалы осы ұстаздарға байланысты. Бұрынғы кездері ондай мүмкін әңгіме болмайтын шығар. Қазіргі уақытта мысалы ұстаздарды жаңа жұмысқа салады, мектептің айналасын тазалатқызады, сенбілікке шығарады деген сияқты енді бір қарсылықтар туындап, әлеуметтік желіге де әртүрлі бір мәселелер қозғалды ғой. Сіздің көзқарасыңыз қандай жалпы? Енді жалпы барғанда бұл тазалық мәселесін әрбір адам өзінің үйінде, өзінің аула даласын, осы қаласын өзінің үйінде қарау керек. Мысалы біз үйімізді күн сайын тазалаймыз ғой. Ол үйді тазалау үшін біз неше түрлі қымбат құрал саймандар аламыз. Неше түрлі дәрілер, неше түрлі инстинктер шебеміз. Ал біз осы үйімізді, сол даламызды солай ойлауымыз керек қой. Даладағы дүниені сол даламызды осы қорғауымыз керек қой. Мысалы біздің ата-бабаларымыз соны қорғады ғой. Мысалы бұрын біздің ата-бабаларымыз, мен ойлайтынмын, бұлар көшпенді көктемде бір жерде, күзде бір жерде, қыста бір жерде, жазда бір жерге көшіп жүреді десем, бұл табиғатты қорғаудың жолы екен ғой сонда. Мысалы биыл көктемде көшіп кеткен жерінен олар бір тал қазық болса жұлып алып тастап кететін. Келесі жыл көшіп сол жерге келген кезде көктемде міне шөбі де жайқалып тұрады, бәрі де жайқалып тұрады. Көлеңкесі де тұрады. Көлеңкесі де. Ал біз сондай халықтың ұрпағымыз ғой. Енді әзір біз өзімізге қараймыз, галстук тағамыз, костюм киеміз, шашымызды жасаймыз, бетімізді жасаймыз. Ал енді даламызды неге жасамаймыз енді? Жаңа мен нақты сұраққа жауап берсем, ұстаздар. Ал енді ұстаздарға қатысты. Енді бұл жерде ұстаздар қатысты. Ұстаздар мектебі сол оның үйі ғой, екінші үйі. Оны көркейту, оны жасау, ол нендей бір мәжбүрлік емес. Мысалы сенбілік дейміз. Сенбілік деген ол бүкіл қаланың бәрінде жасалатын дүние. Біз мысалы жиналған сол дүниелерді, қоқысыған дүниемізді жинау, немесе оны сұрыптау, немесе соған өзіміздің кішкентай үлесімізді қосу, бұл мәжбүрлік деп есептемеу керек. Бұл біздің атқаратын борышымыз деп есептеу керек. Біз сол арқылы айтамыз, өзімізден кейінгі ұрпақтарға үлгі көрсетеміз. Бұл тек қана әлгі сенбілікке ұстаздар шығады деген мәселе емес қой. Сенбілікке бәріміз де шығамыз. Бұл қаланы көркейтудің бір жолы. Бұған енді ол сенбілік өмір бойы, жыл бойы 365 күн сенбілік болмайды. Күз мезгілінде, ағаштың жапырағы түскен кезде, көктем мезгілінде, қардың астындағы қоқыс далаға шыққан кезде. Енді ол кезде бір тазалауға болады. Самал ханымнан сұрасақ, осы мәселеге байланысты, енді мұғалім мәртебесіне байланысты жаңағы заң шықты. Бұл заңның шығуына да сол мұғалімдердің бірталай жыл бойы қордаланып қалған бір мәселелері себепші болды. Соның ішінде ұстаздарды бір жұмысқа жаңа жегіп қояды. Жаз уақытында анау кабинеттер тазалайды, немесе аптасына бірнеше рет даланы жинақтап деген сияқты мәселе туындады. Сіздің көзқарасыңыз қандай? Негізі өздеріңізге белгілі 27 желтоқсан 2019 жылы Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев үлкен заңға қол қойған. Бұл заң педагог мәртебесі деп аталады. Сол заңның аясында, сол заңның ішінде дәл осы сұрағыңызда көтерілген болатын. Қазіргі таңда бұл біздің, енді жалпылама айтқанда біздің облыс бойынша бұл сұрақ жабық. Өйткені қазір біз мұғалімдерімізді, ардақты ұстаздарымызды қандай да бір мәжбүрлеп осындай жаңа сенбілік деп жатамыз. Қажетті, қажет ағамыз айтты, қажетті сенбіліктерге шығу, иә, мәжбүрлі емес, тек кесте, графикке сәйкес қана шығады. Ал үстінен бір қосалқы, ондай мысалы қазір заңға қайшы әрекеттер жасалмайды. Бірақ та қалай айтқанмен де, иә, әрине болады. Бұл жыл басынан егер қазір қателеспесем, бір-екі осыған қатысты сұрақтар қойылды жеке өзіме. Иә, біз бұл мәселені көтердік. Иә, біздің қазіргі атқарып жатқан қызметімде де бұл мәселені көтердік, сөйлестік. Аудан тарапынан, қала тарапынан осы мәселені шешуге бәрібір тыйым салынған, білесіздер. Сондықтан да қазір бұл күрделі мәселе деп айта алмаймын. Түсінікті. Енді қажет аға, осы жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, баспасөзге жазылу. Баспасөзге, баспасөздің өкілі ретінде қажет ағамын орқынды. Қазіргі уақытта жалпы баспасөзінің халін енді өзіміз білеміз. Интернет бәрін жаулап алды,
ахырында баспа өнімдері тираждарын күннен-күнге азайтып жатыр. Шындығына келгенде, негізінен көп газет журналдарды сол көбінесе мемлекеттік мекемелердің жаңағы жазылуы арқылы ұстап тұр көп баспа өнімдерін. Сіз енді бұл мәселеде нақты қандай ұсыныс жасайсыз? Мүлдем жазылмау керек пе, әлде қалай басқаша шешуге болады? Мүлдем жазылмау керек деп айта алмаймын, өйткені біз енді әлеуметтік желілер қазір дамығанмен бәрібір газет журнал деген бұл өте қажетті дүние. Дұрыс айтасыз, иә, бұл педагог мәртебесін заңының нормаларына іске асыру шеңберінде кейбір нормативті құқықтық актілер, оның ішінде өзгеріс енгізілді, иә, оның ішінде бұл жаңағы қазіргі мәжбүрлеп жазылуы да бар. Бізге тиісті Қазақстан кәсіподағына, білім және ғылым қызметкерлер кәсіподағы ұйымына қатысты газет журналдар, білесіздер, иә, бізде жаңағы білімді ел газеті бар республикалық деңгейдегі. Жетісу өзіміздің өңірлік, иә, өзіміздің облыстық газеттер бар. Оларға әрине міндетті түрде жазылып отырады. Ұстаздарды біз қазір мәжбүрленбейді. Бірақ та сонымен қатар білесіздер, бізде министрлік жанындағы педагогтердің еңбегіне ақы төлеу жүйесін жетілдіру жөніндегі жұмыс тобы жұмыс істейді. Бұл топ әлі де жұмыс істейді. Осы топқа біз басты назар аударып, сол топпен тығыз байланыста жұмыс жасасақ па дегенбіз. Өйткені қазіргі мына жалпылама айтқанда мұғалімдер түрлі басымдарға жазылудың, енді мәжбүр газет журналдарға жазылудың сомасы 15 мың теңге көлемінде шығып кетеді екен. Енді бұл мен өзім қазір праймеризге қатысқаннан кейін өзім бір талдау жасап көрдім. Сонда енді азды көпті 15 мың теңгеге шығады. Бұл өте, мысалы, ұстаздарымыз үшін өте көп сумма. Қазіргі таңда Алматы облыстық кәсіподақ, білім және ғылым қызметкерлер кәсіподақ ұйымына қарасты емес аудан қалалар өкінішке орай әлі де хабарласып, иә, бізде самал осылай жағдай болып жатыр, әлі де мәжбүрлеп жатыр деген әңгімелер әлі де айтылуда. Бірақ біз енді өзім тарапынан, төраған орынбасар ретіндегі лауазым тарапынан, қазіргі праймеризге қатысушы тарапынан ең бастысы біз мына білім бағыты бойынша жұмыс істейміз. Хабарласамыз, әкімшілік тарапына шығамыз, иә, сөйлесеміз, түсіндіріп, түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Яғни ертең егер сіз депутат болып сайлансаңыз, осы мәселені көтересіз, сол жерде мұғалімдердің осы тұрғыдағы заңдық өзінің құқықтарын қорғауы, иә, яғни ешқандай мәжбүрлеуге болмайды. Мәжбүрлеуге болмайды. Ал бірақ енді бір жағынан қазір енді қанша бұл интернет басып кеткенін өзіңіз айтып отырсыз, баспасөз жаңа газет журнал оқылу керек деп. Қазір оқылу тұрмақ дүңгіршектердің көбісі жабылып қалды. Бірақ үйде газет журнал болса, оны үйдегі үлкен кісілер де оқиды, бала шаға да оқиды. Мүмкін ұстаздар біріншіден сол жазылып үлгі көрсету керек шығар? Жоқ, неге? Тиісті, мен жаңа айтып кеткендей тағы да қайталаймын, иә, тиісті ұстаздарға тиісті бір заңдардың көрсеткіштері бар, болмаса жаңағы ұстаздардың жұмысын көрсететін жалпыма облыстық қажетті республикалық газет журналдарға жазылу оған тыйым салынбайды. Оған біздің ұстаздарымыз, ардақты ұстаздарымыз қол көтеріп өздері алдыңғы қатарда жүреді. Ал мәжбүрлеп жаңағы білесіздер, иә, бізде қазір мысалы бизнес саласынан да көп журналдар ашылып жарияланып жатыр. Сондай мәжбүрлі жаңа жазылымдарға біз әрине қарсылық білдіреміз. Оны мен әрине өзім де көтеремін. Мен де түрде бұл нәрсеге келіспеймін. Бұл газет деген не нәрсе? Газет халықтың әлгі Ахмет айтты ғой, көзі құлағы тілі. Мысалы газет деген дүние біздің тарихымыз ол. Мысалы кезіндегі біз енді бұл газет баспа саласында біз кенже қалған ұлтпыз. Құдайға тәуба, кезіндегі анау алаштықтардың сол кездегі ата бабаларымызға Құдайға тәуба. Олар сол кездегі газет, анау Қазақ газеті, Айқап журналдары, анау кезіндегі оның ар жағындағы Түркістан уәлаяты газеттері, тағы басқа мына біздің Жетісу тілші газеттері, осы газеттер болмаса біздің тарихымыз қайда кеткен еді? Газет деген тарих, газет деген ол өмірің, газет деген сенің болашағың. Интернет сотка басқа дүние қалады, бірақ газеттегі газетке басылған дүние ол тарих болып қалады. Ертең соның тарихыңды табады. Мысалы қазір енді мынау зорлап жазғызып жатыр. Мен газеттің өкілі газетті қолдап отырған жоқпын. Бізде зорлап жаздыратын ешқандай, біз өз газеттің ішінде жүрміз ғой. Ешқандай факт жоқ. Мені зорлап жаздырып жатыр деген енді бізге осындай арызда түскен жоқ. Тіпті қазіргі күнде біздің газеттің немене жазушылардың өзінің есептеп көретін болсаң, оның бәрі мұғалімдер емес. Біздің жазушыларымыздың өзі. Біз ешқандай бір мектепке барып, немесе бір мектептің директорына барып жаздырып жатқан жоқ. Мысалы бұл бір. Екінші бір жағынан, мысалы бұл газеттегі не? Бұл газетте не жазылады? Бұл газетте мемлекеттің саясаты жазылады.
Елбасының, мемлекет басшысының саясаттары жазылады. Жаңа біздің заң түзімдер жазылады. Жаңа бағыттар айтылады. Енді облысымызда мемлекетімізде не атқарылатын сияқты заңдар сол жерде көрсетіліп отырады. Бағыттар жазылады. Мысалы, әрқандай мекеменің, облыстың, қаланың бәрінің бұл саясаттар, экономикалық, әлеуметтік жағдайды атқаратын дүниелер, мысалы, сол мұғалімдерге керекті дүниелерді сол газетте жазылады. Екінші бір жағы, мысалы, мұғалім деп отырсын, мұғалімдерді мен кінәлап отырған жоқпын. Бұл жерде мұғалімдер, мысалы, жыл сайын аттестациядан өтеді. Сол үшін оларға мақала керек болады, тағы басқа болады. Біз сол кезде солардың бәріне, мысалы, кейбір біздің газетте сондай керемет немене материалдарды енді шығуға тиісті материал қайырып қойып, тура сол кезде де біз ұстаздардың дүниесін басамыз. Мейлі дұрыс болса да, бұрыс болса да, біз оларды зорлап немелетіп отыру деген жоқ. Мысалы, бір мұғалім дейтін болса, бір айында 100 мың теңге алатын болса, бір жылда 1 миллион 200 мың теңге алады. Ол үкіметтен алып отыр. Ал газет үкіметтің саясатын үгіттеп отырған газетке, солардың ертеңгі болашағын не істейтіндігін, қайда баратындығымызды. Ал енді соған 15 мың теңге, 1 миллион 200 мың артық түк көтергісі дүние ғой. Ал ол газет не болады? Ол жерде оның тарихы жазылып жатыр. Оның өзінің тарихының, елінің тарихы, ата-бабасының тарихы, өзінің басқа жақынының, нағашысының, тағы басқасының тарихы. Ол ертеңге қатталып қалады. Ертең осыдан кейін, мысалы, мен өзім Ілиястанушы ретінде Ілиястың осыдан 100 жылдың алдындағы жазып кеткен дүниесін іздеп тауып, әзір жарыққа шығарып жатырмыз. Ал одан басқа да дүниелер істеліп жатыр ғой. Кезіндегі Алаш ордасының тарихын біз қайдан тауып жатырмыз? Сол кездегі ата-бабамыздың тарихын қайдан тауып жатырмыз? Газеттен тауып жатырмыз. 100 жылдан, 50 жылдан кейінгі дүние сенің WhatsApp-ыңнан, Facebook-ыңнан таппайды, тағы да газеттен табады. Газет деген міне дүние осы. Ал мәселен, әзір дамыған елдер көрейік, Америка, Қытай, немесе Жапонияда әзір бұлар газетке қайтадан бет бұрды. Бұлар интернеттен бізден алдыға айда кетті ғой, көрсізіп кеткен 50 жылға, 100 жылға кетіп қалды. Біз солардан енді үйреніп жатырмыз. Олардың 20 жылдың алдындағысын енді қолданып отырмыз. Ал сол интернет дәуірін соншылық деңгейге жеткен Жапония, Америка, Қытайлардың өзі, Еуропа елдерінің өзін дәзір баспасөзге қайтадан ауыса бастады. Өйткені олар тарихынан айырылып бара жатыр. Міне, газеттің күші осында. Енді бұл жерде әлгі зорлап жаздырып отыр деген әзір енді ешқандай факті тіркелген жоқ. Егер мүмкін енді басқа газет журналдарға қатысты айтылған шығар. Басқа айтылған шығар енді. Қажет аға, бұл енді басты толықтырып кетейін, егер рұқсат болса. Бұл енді басты тіпті жаңағы сайт отырсыз ғой, мен жұмыс істейтін газетте деп. Нақты бір сіздердің газеттеріңізге айтылған нәрсе емес, және облыстық, республикалық деңгейдегі газеттер емес, қажетті мұғалімге, ұстазға қажетті газеттердің бәрі жазылды. Ал жаңа қосалқы айтып отырған жаңа бизнеске байланысты және басқа да байланысты бағыттардың газеттерін біз енді ұстаздарды оған мәжбүрлей алмаймыз. Енді бұл жерде сол мәжбүрлей алмайсыз ғой. Мысалы, бұл жерде зорлап жаздырады деген айдан кегінде бізге дейтпеді де сөйлеген күні айтып отырған дүние ғой. Бұл жерде ашалап алу керек. Бұл бір өзекті мәселе екені түсінікті. Өте өзекті мәселе. Бұл мәселені әлі де сіздер қозғап, ары қарай мүмкін бағдарламаларыңызда да осыны қоса кетесіздер. Енді жаңа бірінші бағыттың ішінде сіз айттыңыз, мынау жалақы төлеу ережесінің сақталуы деген сияқты мәселені айттыңыз. Яғни бұл жерде бір проблема бар ғой. Құқық бұзушылықтар бар ма сонда, жаңағындай бір дұрыс емес төлеу деген сияқты, дұрыс емес есептеу ме, әлде қандай мәселе? Жоқ, бұл жерде ешқандай да бір керемет күрделі мәселе деп айта алмаймын. Құрметті көрермендер, бұл жерде мәселе былай. Жалпы айтқанда бізде мына қалай айтсақ дұрыс болар екен. Бізде енді ешкімді қазір кандидат болып тұрғаннан кейін праймеризге қатысып отқанын ренжіткім келмейді. Бізде ұстаздарымыздың көбісі мына біздегі еңбек заңнамасындағы еңбек ақыны төлеуге байланысты бағыттарды кішкене дұрыс түсінбейді. Мысалы, қазіргі кезде көп жаңағы айтып жатырмыз ғой, 1193 қаулыға өзгерістер, толықтырулар енгізілді деп. Осы салада бізде мына еңбек ақыны дұрыс есептеп беру, осы бағытта бізде өте көп сұрақтар болды. Және қазір айта кетейін, мен қазір енді педагог мәртебесінің заң нормаларын іске асыру шеңберінде кейбір нормативтік құқықтық актілер жаңа мен айтқанға байланысты өзгерістер енгізілген болатын. Осы өзгерістердің толықтыруға сәйкес лауазымдық жалақыларын белгіленген мөлшері 1.25% болатын. Түзерту коэффициентіне оқу бағдарламаларын іске асыратын педагогтерге ғана қолданылады. Мысалы, қазіргі кезде мына әлеуметтік желілерге байланысты біз түсіндіру жұмыстарын жүргізсек па деп едік. Мысалы, өзім как кандидат ретінде түсіндіру жұмыстары. Әр ұстаздың өзінің коэффициентіне байланысты еңбек ақысын дұрыстап санап беру. Ол мысалы, біздің мысалы кәсіподақ саласында мен өзімнің мысалы жаңа кандидат ретінде бұл менің басты алға қойған бағыт. Яғни оның ақысын жеп қоймау үшін өзінің жаңағы заңды құқықтарын білу керек және осы бағытта жұмыс істеу керек, түсіндірме жұмыстарын көп өткізу керек. Заңды түрде көп өткізу керек.
Түсінікті, енді мынау ұстаз болғаннан кейін бұның бірінші құралы ол оқулық, иә? Қажет ағада бізге бірнеше хабарлар келген, болмыс ток-шоуына қатысып, оқулыққа да байланысты өзінің бір кемшіл тұстары бар екендігін де айтқан. Сіздің бағдарламаңызда осы мәселе қозғала ма? Жалпы осы мұғалімнің ең бірінші құжаты ғой енді. Сол оқулықта, сол бағдарламада көрсеткен дүниемен оқушыға сабақ береді. Бірақ көп оқулықтарда қателіктер кетіп жатыр. Бұған дейін ол айтылып жүрген мәселе. Осыған байланысты қандай да бір ұсыныстарыңыз бар ма? Әрине ұсыныстар бар. Қандай да бір жұмыс жүрмесін кемшіліксіз болмайды. Қазіргі таңда әлеуметтік желілерде кең таралған кітаптарға байланысты, оқулықтарға байланысты кемшіліктерді ата-аналар өздері тауып көрсетіп отырады. Түсінемін. Ондай баспалар бар. Бірақ та енді егер де шын мәнінде келетін болса, бұл енді жалпылама. Тағы да қазір айтсам, қажет аға ренжитін болды, тиіп кеттім деп, бірақ та енді қандай да редакцияны біз қолға алуымыз керек. Міндетті түрде мектепке берілетін оқулықтардың басылым қай жерде жүргізеді, сол жерлерді тексеру жұмыстарын жүргізеді. Бізбен қатысы жоқ оқулықтар. Тексеру жұмыстарын жүргізуіміз керек. Өйткені білім бұлағы білесіздер, бізде барлығы осы кітаптан, оқулықтан басталады. Ал депутат бірінші кезекте жаңағы мемлекеттің бөлген ақшасын үнемді жұмсалуын қадағалау керек қой, бұл халықтың өкілі ретінде. Қолдайсыз ғой, қажет аға? Енді қолдауға болады. Бұл жерде расында оқулық мәселесі, мен бұрыннан бері бір ғана ұстаным бар, бұл тәуелсіздіктен кейінгі оқулық қазақтың тәуелсіздігіне жұмыс жасау керек. Қазақтың тәуелсіздігіне жұмыс жасау керек. Соның бірге ол қазақтың баласының ғайында болу керек. Мен сені қолдаймын, расында ұстаздардың мәртебесін қолдау керек. Мен өзім де ұстаз болған кезінде. Ең бағасын жоғарылату керек, олардың әлеуметтік жағына қарау керек. Сонымен бірге енді ұстаздардың мәртебесін жоғарылатын түрлі бағыттарын бізде, өйткені ұстаз болмаса білім болмайды. Білім болмаса онда бізде біліктілік болмайды. Біліктілік болмаса мемлекетті гүлдендірудің ешқандай жолы да бағыты да болмайды. Мына біздің осы қатысып отырған осы саяси доданың өзі сол біліктілігімен тікелей қатысты дүние. Өйткені білікті азаматтар шықсын деген бастамаменен бастап отырған Нұр Отанның бір алғабасар идеясы. Бұл білікті қатысты. Ал осының бәрі де ұстаздың еңбегі ғой, бұрыннан бері солай. Енді оқулық мәселесі келген кезде, енді оқулық пен біздің енді редакцияның түк қатысы жоқ. Бұл оқулық негізі министрлік пен немесе оқулық құрастыру орындарынан. Енді сонда бұл оқулық мәселесі әрі қарапайым, әрі дұрыс, әрі жүйелі болу керек. Бірақ та қазір күнде біз енді бұл оқулық мәселесінде осындай қателіктер біз емес, сол ұстаздар қауымының өздері көтеріп отыр. Ұстаздар қауымының өздері. Мысалы кейбірде осы әнеугүн әлеуметтік желіде тағы да бір 5-ші сыныптың есебі туралы бүкіл әлеуметтік желі шулаған, бір шығынды жоқ қой. Ал енді кеше ғана әлеуметтік желіде тағы да тарады 7-ші сыныптың биология оқулығы, тең жарымы қазақша, тең жарымы орысша. Бұл не деген сорақылық, не деген сұмдық дүние бұл? Енді оны жасап отырған оқулық құрастырған адамдар ғой, енді бәрі қарау керек қой. Мысалы біз мен газетте болғаннан кейін, мысалы бір біз журналистпіз, журналист саласында бір адамның атын қате кетіп болатын болса, бір әрпі қате кетіп болатын болса, соның өзі қаншалық ол ар тұрғысынан да, этика тұрғысынан да, ол тіпті заңдық тұрғысынан да қате екендігін кетеміз. Ал енді бүкіл бір мемлекеттің әлгі кезінде ата бабаларымыздың Мұхтар Әуезовті бесігінен түзе деген, қазіргі бесік не? Қазіргі бесік осы оқулық. Ал сол оқулығымызды, бесігімізді түзе алмасақ, онда ертеңгі болашағымызда болмайды деген дүние. Түсінікті, рахмет. Самал ханым, енді жаңа депутаттық сауал деген болады. Мүмкін осы мәселені кейін қозғайтын шығарсыз, депутат болып сайланасыздар. Сондай үміттеміз. Енді жаңа сіздің бірінші бағытта айттыңыз, соның ішінде мынау жалақы мәселесінде. Бұған сіздер қандай да бір ықпал ете аласыздар ма олардың мұғалімдердің жалақысының өсуіне? Қазіргі таңда айтып отырмыз ғой, нормативтік құқықтық актілерге байланысты жұмыс жүргізу керек заңды түрде. Бұның бірақ қане бағыты бар қазір қолға алу үшін, бұны кең мына ұстаздар ортасында түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек. Яғни санап, үйретіп, көрсетіп, мына білім саласындағы қызметкерлермен жаңағы жұмыстарын жүйелендіру керек. Түсіндірме жұмыстар жүргізу. Өте мысалы ұстаздардан көп ұсыныс түседі, сұрақтар түседі, неге бізде бұрын осындай жалақы болған, қазір неге 25-ке көтерді? 25-ке көтерілген тек жақсы, бірақ та бізде дұрыс санамайды, дұрыс есептемейді дегендер бар. Бірақ ұстаздардың өздері де, енді олар бухгалтерлер емес, шыны керек, олар есепші емес, иә, олар ұстаздар, өздерінің жұмыстарын атқарушы. Бірақ неге бухгалтерлік жаңағы мына өзінің еңбекақысын өздері санау қажет, санамау керек? Ұстаздардың онысында өздерінің бағында жұмыстар бар. Ол мысалы жаңа тікелей білім беру жүйесіндегі қызметкерлерге қатысты нәрсе. Сіз мынау кәсіподақ ұйымының өкілі ретінде енді басты бағыт түсіндік, яғни ұстаздардың
өзінің сауаттылығын артыру. Сауаттылығы және заңға байланысты, заңның құқықтық сауаттылығын соған байланысты түсіндіру жұмыстарын көбірек жүргізу керек дейсіз ғой. Енді мұғалім мәртебесіне байланысты. Бұрын ұстаздар осындай болатын, қазір мынандай деп енді қоғамда әртүрлі ылғи да ол талқылау болады. Біздің студияда да әртүрлі қонақтар келіп өз пікірін айтып жатады. Сіздің нақты ұсынысыңыз мұғалімнің мәртебесін қалай көтереміз? Иә, заң қабылдадық. Ары қарай не істейміз? Мұғалімнің мәртебесін көтеретін құрметті партияластар дейміз ба, құрметті телеарна көрермендері. Мұғалімнің мәртебесін көтереді ол жанұяда. Мұғалім мәртебесін отбасында көтеруіміз керек. Мұғалімнің дәрежесін көтеру үшін үйдегі бала шағамен, үйдегі балалармен сөйлесіп, түсіндіріп, ұстаздың қандай мәртебелік жоғары екенін айтып түсіндіруіміз керек. Қалай да болмасын, ұстаз мәртебесін заң ол әрине жоғарғы деңгейде, ал бірақ тәрбие басы тал бесік дейді қазақ атамыз. Үйдегі отбасындағы сөзіміз түзеуіміз керек, ұстазға деген құрметті көрсетуіміз керек. Бұның барлығы осы, ол менің ойымша тіпті дейді ата-аналық борыш шығар. Әр азаматтың өзінің жаңағы отбасында ұстазға деген құрметке үйретілген. Жақсы, осыны енді бір қысқаша енді хабарымыз аяқтау жақындап қалды, бірақ бір сұрақ қажеттіға жаңа ұстаз мәртебесіне байланысты енді. Қазір мәселен сіздің мысалы мектепке баратын ұлыңыз, қызыңызға жаңағы бір ұстаз қаттырақ сөйлеп қойса, кішкене мүмкін бір тентектік жасап кішкене нұқып кетсе, сіз қандай жаңағы реакция танытасыз, не істейсіз? Бізде ондай болған жоқ. Болған жағдайда дейді, мысалы бір. Жоқ енді. Қаттырақ сөйлеп қойдым. Ол не болмау керек. Өйткені ұстаздың тәрбиесі орны, ол бізде ұстаздың мәртебесі төмен деп айтуға болмайды. Біз осы биылғы жылда осы бір жағдай ұстаз мәртебесінің, дәрігерлердің мәртебесінің қаншалық екенін бізге түсіндірді. Көрдік, сезіндік. Ол енді қоғам дәртілі болып жататын шығар. Мысалы енді соңында мен енді ұстаздар мәртебесі туралы тағы бір бізде кетіп жатқан бір нәрсені айта кетейін өзім бағдарлама орай енді. Мысалы мен бағана қасиетті Қазақстан деген айттым ғой, бізде енді өлкетану бағытында, мысалы әзір бізде мектептерде осы өлкетану бағытындағы дүниелер жоқтың қасы. Мысалға, біз осы балаларға осы өзіміздің қаламызды таныстыратын қандай бір шара бар. Мысалы, мынау сенің спорт сарайың, мынау сенің оқушылар сарайың, бірінші төртінші сыныптың балаларына. Біз бұл өлкетанудың бір бағыттары ғана, осы әр өңірде, әр өңірдің өзінің өзіне сай. Мысалы, Жапонияда әр өңірдің өзіне сай болады. Бұл жерде арнайы бағдарлама жоқ, бірақ әр ұстаз өзі бір ізденіп, мен апарып келейін. Иә, білімден сырт ол бөлік. Таныстыру. Бұл өлкені таныстыру. Ал осы жерде кімдер жасады? Осы жерде мынандай ақын жасады, мынандай тұлға жасады. Мынау ескерткіш міне, Қадырғали Жалайыр деген аталардың ескерткіші, мынау Қабанбайдың ескерткіші, мынау Шатаның ескерткіші, ескерткіштер бар ғой. Мынау Ғали Ормановтың ескерткіші деген сияқты. Өлкетану деген осындай дүние, бұл Жапонияда бар тәжірибе. Мысалы, бізге де соны қолдану керек, өйткені бала ең алдымен осы талдықорған өзін жасап отырған дүниесін түсіну керек. Менің ал қасиетті Қазақстан өлкетануды бағытым біреу осы. Мысалы, бұл және де мұғалім мәртебесіне келеді. Мысалы, соны әр мұғалімдер өздері атқару керек оны. Бұл мына мектеп бағдарламасынан сырт болу керек. Сырт түрде. Енді бұл бір жолы ғой енді. Солай жүргізген кезде мүмкін соның өзі де балалардың ұстаздармен жақындасуына, мұғалімнің мәртебесі тіпті жоғарылай түсуіне септігі тиетін шығар. Самал ханым мұны қолдай ма екен? Мұғалімдердің ондай уақытысы бар ма жаңағы мектеп бағдарламасынан тыс оқушылармен күнделікті жаңағы қалаға аралап жүргенге? Қандай да бір пән болмасын, басталмас бұрын әрине бірінші тәрбие туралы айтылады. Дұрыс қой, сондықтан менің ойымша ұстаздар бұл мәселенде тыс шегеріп қойған емес. Тек қана өзінің пәніне сәйкес сабақ жүргізу емес, әрине бірінші тәрбиеден басталады. Жаңағы өлкетануға байланысты қажетті ғана ұсыныс енді. Ондай жоқ қой бізде қазір. Мысалы, бұл енді арнайы бағдарламамен бекіткен дұрыс па, жоқ әлде әр мұғалімнің өзіне байланысты ма бұл? Әлде бір бағдарлама жасау керек деп ойлайсыз ба? Ну, менің ойымша енді қазір әрине бұл бағытты да өте орынды қозғап отыр. Әрине көтеруге болады. Бірақ онсыз да енді пәнге сәйкес сабақтар жүргізіледі ғой. Бағдарлама қосуға болады екен. Бағдарлама емес, мысалы бұл тәжірибе, бұл американың тәжірибесі, бұл тәжірибе Жапонияның тәжірибесі, олардың демократия ел болуына, олардың дамыған ел болуына, олардың өркениетті ел болуына септігі тиген дүние ғой. Демек ол бізде бұрыннан бар дүние ғой ол. Ал сол бұрынғы бар дүниені әзір жаңаша көрсетсек деген енді ол менің бағдарламам бір дүние. Бұл ұсынысты мен келісемін. Не, өте орынды ұсыныс деп ойлаймын. Әлі де мектеп бағдарламасында әлі де дамыта түсу керек, ол енді жылдар-жылдар реформа жасалып жатыр ғой, сондықтан алдағы уақытта бұл бір оң жағынан шешіледі деп ойлаймыз. Сіздер депутат болып сайлансаңыздар, міндетті түрде осы мәселені қозғайсыздар деген үміттеміз. Қысқаша жаңағы қорытындылап көрерменге айтар ақыл жаңағы тілектеріңіз болса. Қысқаша.
Брикаусус. Я не так много тундар мадарин. Мы говорим, что на кредаларинг звашар бирнайт этот. Я кскасе инде бул мунау бул саяси бизе бринчети ото бутурган. Бунда дүнүлөр өтүп, мен айтайын дегим зиялисине керемет азам керемет керемет азаматтар жүр. Осындай дүнүлөр катышып өткөн мына мемлекеттин мемлекет курушулту биз болгондон кийин биз бардык сталды да болубуз керек. Экиге жарылмабыз керек, бир ниетте болубуз керек. Сол бир ниеттин ичинен жакшылык менен жамандыкты, алга басарлыктын керин алыкты тауып, мына мемлекеттин ары карай дамууна немесе тәуелсиздигибизди тәуелсиздигибиз бирөөгө тәуелдүү эмес, өзүбүзгө тәуелдүү этип отуруп, ары карай маңгылыгы жетүү жолундагы эмгектер сиңирүүгө бүкүл бардыгыңызды чакырабыз. Сондуктан мындай мейли саясий доода болсун, мейли билимдин доодасы болсун, мейли башка доода болсун, биз сонун арасында жүрүп, сонун арасынан жол табуубуз керек. Енді қазіргі менің айтайын дегенім, я бұл Нұр Отан партиясының қазіргі өткізіп отырған ішкі партиялық сайлау, яғни праймеризіне үлкен мүмкіндік беріп отыр. Мысалы, мен үшін, өзім үшін, я. Сондықтан да осыған үлкен үлес қосқан қазіргі Нұр Отан партиясының төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Қыдырғалиұлы Байбекке, мына жетісу өңірінің жастарының, жетісу өңірінің ұстаздарының атынан осы праймеризді шығарғанына, халық ортасына шығарғанына көптен көп рахметімізді айтамыз. Жақсы. Бүгін студиямызға келгендеріңізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта енді халықтың мүддесін қорғап, алға салып жүретін депутат болады деген үміттеміз. Қадірлі көрермен, бүгінге осы, келесі студияда амандықта жүздескенше.